Из книги Зухры Булгаровой «Нар таңым» «Атайымман сөйлесу» читают Айнара Нургишиева и Эдиге Бекишиев. Айчы ата, неден керек язбаға? Эгердейім язғанларым бос ятса, неден керек терек түбін қазбаға? Язлық келіп, ал шешегі атпаса. Неден керек халқымызға едіге? Егер халқым көрім алып білмесе, неден керек яшамаға бұ елді? Ертеңісі халққа нәсіп бермесе, неден керек кітаплердің тарихы? Ноғай бала оқып өктім болмаса, неден керек әлімлердің ісілері? Халқым менім дұрыс елді алмаса. Неден керек язбаға деп сорайсың? Сен язбасаң, мен язбасам кім язар? Бауда өскен терек түбін қазбасаң, айтшы балам, сенің үшін кім қазар? Неден керек едіге деп сорайсың? Сөзлеріңде дұрыслықты көрмеймін. Едігеден үкіметлік басланған, сол елімнен артық елді білмеймін. Көп кітаплар, әлімлердің ісілері оқылмаса шаңға батып тасланар. Тарихты біл, ертеңгіді еш мұтпа, оқы, үйрен, көп зат сенен басланар.